Ал Гонконгта саудагерлер ереуілінің соңы полициямен қақтығысқа ұласты. Салдарынан 50-ге жуық адам жараланған, олардың арасында тәртіп сақшылары мен тілшілер де бар. Алғашында күшті құрылым өкілдері көшедегі жабайы сауданы тоқтату үшін алып сатарларды тарқатпақ болған көрінеді. Алайда саудагерлер оған көнбей, полицейлерге қарсылық танытқан. Оларға көшеде өтіп бара жатқан жұрт та қосыла кетіпті. Салдарынан қақтығысқа 300-ге жуық адам қатысқан. Олардың 20-дан астамы қамауға алынды. Тәртіпсіздіктерді тоқтату үшін полицейлер көзден жас ағызатын газ бен резеңке таяқ қолданды. Тіпті ауаға екі рет ескерту оғын датқан. Қазір оқиға болған ауданда көлік қозғалысы тоқтап тұр. Жергілікті билік тұрғындар мен туристерді әзірге бұл аймақтан аулақ жүруге шақырып отыр. Тәртіпсіздіктерге қатысқандар полицейлердің көліктерін зақымдаған, сондай-ақ қоғамды мүлікке де нұқсан келтірген. Олар тәртіп сақшыларының ғана емес, өзге адамдардың да өміріне қауіп төндірді. Текедереске қатысқан жұрт өзін теледидардан көргеннен кейін жағдайдың қаншалықты маңызды екенін түсініп, жауапкершілікті сезінсе екен. Гонконг билігі зорлық-зомбылық әрекеттерін кез келгенін қатаң сынға алады. Кінәлілердің барлығы жауапқа тартылатын болады.